Сүйек сорпасы несімен пайдалы? Алдымен сорпаның сөздік мағынасына үңілсек. Сорпа көкөніс, балық, етті қайнату ортасы. Оның қоюлығы ондағы өнім мен судың мөлшеріне және қанша рет қайнатылғанына байланысты болады. Түссіздендірілген немесе боялған сорпа ретінде қолданылады. Сорпа негізінен неміс және француз асханасының тағамы. Егер олар ұзақ мерзім сақталынса, ондағы органикалық заттар ыдырауы мүмкін. Соңғы кезде сорпалардың орнына көптеген ұлттық көжелер кең тарала бастады. Олардың қоректік қасиеті жоғары әрі дәмді және қош жисті болады. Атауы бөлік болса да, пайдасы орасан зор сорпа жайлы не білесіз? Сүйек сорпасының құрамында ағзаға керектінің бәрі ақуыз, дәрумен, калий, магний, фосфор сияқты түрлі минерал 19 түрлі амин қышқылы бар. Сорпа иммунитетті көтереді, буын ауыратын адамдарға оң әсер етеді, ішек жолын тазартады. Адамның ішек жолы дұрыс болған соң шашының да, бетінің де, асқазанында күйі жақсы болады. Сүйек сорпасын рационына тағам өнімін қосқан 9 айлық баладан бастап 90-дағы қарияға дейін ішуіне болады. 2 сағаттан 18 сағатқа дейін ұзақ қайнату нәтижесінде дайындалатын сүйектердің құрамындағы дәнекер тіндері мен сүйек кемігі бай сұйықтықты құрайды. Сүйек сорпасын пайдалы сусын ретінде пайдаланатындар оның неғұрлым ұзақ пісірсе, соғұрлым қоректік және пайдалы болады деп санайды. Дәрігерлер қайнатылған сүйек сорпасында көптеген қоректік заттар бар екенін растайды. Терапевт дәрігердің айтуынша, жануар сүйектердің құрамында адамның сүйектерін нығайтуға қажетті кальций, магний, калий, фосфор бар. Дәнекер тінінде глюкозамин, хондроитин деген сүйектің жағдайын жақсартатын қажетті қоректік заттар. Сонымен қатар, шеміршектің құрамында коллаген бар, ол пісіргенде желатинге айналады және бірнеше маңызды амин қышқылдарымен қамтамасыз етеді. Бұл ретте сүйек кемігінде А, В2, В12 және Е дәрумендері сондай-ақ омега-3, омега-6 май қышқылдары бар. Сонымен қатар кальций, темір, селен және мырыш микроэлементтері бар. Сүйек сорпасы кімдерге ұсынылады? Сорпа әсіресе құрамында коллагеннің болуына байланысты терінің қартаюына алаңдайтын әйелдерге ұсынылады. Соңына дейін назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Егер пайдалы болса, лайк басып, каналыма тіркеулеріңізді сұраймын.